Солтүстік Қазақстан облысында улы химикаттың төгілуіне байланысты тексеру нәтижелері шықты. Оқиға мамыр айында болып, әлеуметтік желіде бейне жазбалар тараған болатын. Облыстың экология департаменті Шалақын ауданында ауыл шаруашылығы өнімдерін өсірумен айналысатын Асыл Фарм жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қатысты жоспардан тыс тексеру жүргізді. Екі айыппұл салынды, 227-ші бап бірінші бөлігі және 232-ші баптың екінші бөлігі бойынша қысқаша формасында 1 221 000-нан астам айыппұл салынып жіберілді. Сонымен қатар нұсқама беріп, және де экология кодексінің принципімен осы ластауыш өзі қалпына келтіреді деген принципімен енді кәсіпорын ремедиация бағдарламасын жасайды. Сынама нәтижелері азот концентрациясының айтарлықтай өскенін көрсетті. Осыған байланысты ағаштар мен шөп сарғайып, жағымсыз иіс пайда болған. Мысалы, азот топтарының бірі көлемі бойынша асып кету көрсеткіші 133 есе өскен. Зақым келген аумақтың көлемі 20-50 метрді құрайды.